Мемлекеттік рәміздер күні мерекесінде Шымкентте авто және велошабандоздардың шеруі өтті. Сондай-ақ Ордабасы футбол командасы ойынын тамашалауға жиналған 23 мың жанкүйер әнұранды қосыла шырқады. Мерекелік шаралар рәміздер алаңынан бастау алды. Салтанатты жағдайда еліміздің елтаңбасы мен туы әкелініп, шаһар жұртшылығы, зиялы қауым, ардагерлер және спортшылармен бірге әнұранды қосыла шырқады. Мемлекетіміздің қастерлі белгілеріне құрмет көрсеткендер арасында боксшы Махмуд Сабырхан да болды. Жуырдағы әлем чемпионы атанған спортшы рәміздер әсіресе халықаралық бәсекелерде бойға ерекше күш тартып, жеңіске жігерлендіретінін айтады. Бұл жерде әнұран атқан кезде кішкене көзімізде жас келді. Қазақ елі бұл жерде бірігіп қолдау көрсеткенде күш алдым. Мерекеде әскери оркестрдің сүйемелдеуімен патриоттық рухтағы көптеген әндер шырқалды. Әр шымкенттіктің қолындағы көк жалаулар рухты көтерді. Үлкен сахнаға шығып, қолыңды жүрегіңе қойып, әнұранды орындаған кезде шексіз жауапкершілікті жүктейді адамға, және денеңді сондай бір шымырлатып, қуаныш билеп, сондай бір керемет сезімде боласың. Бойға мақтаныш сезімін ұялатқан осындай шаралардан соң 50 автокөлік пен 80 велосипедке мінген жігіттер көк байрақты қолға алып, мемлекеттік нышандарымыздың айбарын асырды. Олар Ордабасы алаңынан бастап, Бәйдібек би ескерішіне дейінгі орталық көшелермен жүріп өтіп, мерекенің айбарын асқақтатты. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.